Құрметті әріптестер мен оқушылар, назарларыңызға 9 сынып құқық негіздері оқу әдістемелік кешенін ұсынамыз. Бұл кешен Қазақстан Республикасының білім беру бағдарламасына толық сәйкес әзірленген және оқушылардың құқықтық сауаттылығын қалыптастыруға бағытталған кешенді оқу ресурсы болып табылады. Кешен қазақ тілінде, 9 сынып оқушыларының жас ерекшеліктері мен танымдық деңгейіне сай құрастырылған. Ол мұғалімдерге сабақты жүйелі әрі тиімді ұйымдастыруға, ал оқушыларға құқық негіздерін өмірмен байланысты түрде оңай меңгеруге мүмкіндік береді. Оқу әдістемелік кешен төрт негізгі компоненттен тұрады. Біріншіден, бұл оқу презентациялары. Олар құқық ұғымынан бастап құқықтық мемлекет, адам құқықтары, конституциялық, азаматтық, еңбек, отбасы, әкімшілік және қылмыстық құқық сияқты негізгі тақырыптарды, сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелерін жүйелі түрде қамтиды. Екіншіден, жұмыс парақтары оқушылардың білімін бекітуге және талдау дағдыларын дамытуға арналған. Бұл жерде ұғымдарға анықтама беру, сәйкестендіру және, ең маңыздысы, нақты құқықтық жағдаяттарды талдау тапсырмалары берілген. Үшіншіден, білім деңгейін тексеру үшін тесттік тапсырмалар бар. Олар негізгі құқықтық ұғымдар мен нормаларды, сондай-ақ заңдардағы нақты деректерді тексеруге мүмкіндік береді. Төртіншіден, бейнероликтер кешені оқу материалын визуалды түрде қабылдауды жеңілдетеді. Құқықтық ұғымдар өмірлік мысалдар, анимациялар мен инфографика арқылы қысқа әрі түсінікті форматта түсіндіріледі. Маңызды ескеретін жайт: кешеннің барлық материалдары Қазақстан Республикасының заңнамасына, Конституция, кодекстер мен арнайы заңдарға негізделген. Бұл оқушылардың тек теориялық емес, сонымен бірге нақты ұлттық құқықтық жүйе шеңберінде сауаттылығын қалыптастыруға мүмкіндік береді. Қорытындылай келе, 9 сынып құқық негіздері – бұл құрылымы жүйелі, мазмұны толық және заманауи талаптарға сай әзірленген сапалы білім беру өнімі. Ол оқушылардың құқықтық білімін тереңдетуге және мұғалімдердің оқу үдерісін тиімді ұйымдастыруына сенімді негіз болады.